Бәріңізге, бәріңізге, бәріңізге сәлем, достар! Сіздермен мен, Майнзум. Бүгін біз керемет жаңалық айтамын. Мысалы, мен лицензия сатуды бастадым, Фезен газеттер сияқты. Бұл жерде лицензия, мысалы, сатып аласыз лицензияны, Алматыға барып, қалалардан сатып аласыз 4,5 мың теңге. Ал мен сіздерге интернет арқылы 450 теңгеге арзандатып сатып алып беремін. Ол өте арзандатылған несі, бағасы 450. Тағы да бұл лицензия жайлы айтып өтсем, бұл жерде сіз өз никіңізға скин қоя аласыз. Тағы да өзіңіз логиніңіз бен пароліңізді ауыстырып аласыз және түрлі-түрлі заттарыңызды өзіңіз істей аласыз. Иә, егер де керек болып жатса, маған скайпыма хабарласыңыздар. Скайпымды описанияға қалдырып кетемін. ВКонтакте керек болса, ВКонтакте номерімді, бәрін қалдырып кетемін. Жарайды, достар, бүгінге болса, тағы да қызықты видеоларды кезіккенше, аман сау болыңыздар.